Шымкентте кезекті жол апаты күндіз тіркелді. Самал базарының маңында екі бірдей Volkswagen Golf көліктері соғысып қалады. Бірінің түсі ақ, ал екіншісінің түсі көк. Көліктер жаяу жүргіншілер өткелінің үстінде соғысып қалды. Алдын ала болжамға сәйкес, алдында кетіп бара жатқан көк Golf жолақтан өтіп бара жатқан жаяу жүргіншіні өткіземін деп тоқтап қалса керек. Сол кезде жылдамдығын тоқтата алмаған ақ Golf-тың жүргізушісі келіп, артынан соғады. Абырой болғанда адамдар зардап шеккен жоқ, ал көліктерге аздаған материалдық шығын келді. Қазір оқиғаның қалай болғаны анықталу үстінде. Тағы бір жол апаты түн ішінде Бәйдібек би және Астана даңғылдарының қиылысында болды. Нұрсат шағын ауданының маңында үш автокөлік, Mercedes және екі BMW көліктері соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, ақ BMW көлігі Бәйдібек би даңғылының бойымен Изуми сауда орталығы жағынан Дендра саябаққа қарай бет алған. Ал осы кезде алдында BMW, артында Mercedes, екеуі Астана даңғылымен прокуратура ғимараты жақтан келе жатады. Сөйтіп даңғылдардың қиылысында үш көлік соғысып қалыпты. Абырой болғанда адамдар ауыр жарақат алған жоқ. Дегенмен үш көлікке едәуір материалды шығын келді. Соққыдан кейін ақ BMW мен Mercedes жолдың ортасында тұрып қалса, қара BMW қоршауды бар соққан. Соның салдарынан екі BMW көлігі әжептәуір қирап отыр. Айта кету керек, жол апаты болған кезде бұл жерде бағдаршам жұмыс істеп тұрған. Қазір полиция қызметкерлері оқиғаның қалай болғанын анықтау үстінде. Абайлаппыз. Таяуда төтенше жағдай департаментінің құтқару жасағына 4-ші шағын ауданнан көмек сұраған қоңырау түседі. Көршілердің айтуынша, екінші қабаттағы пәтерде тұратын жалғызбасты зейнеткердің пәтерінің есігі құлтанып қалыпты. Құтқарушылар темір есікті бұзып ашпай-ақ пәтердің ішіне шатырдан кірмек болады. Сөйтіп терезеден ішке кіріп, әжейге дер кезінде көмекке келді. Абырой болғанда қария аман. Құтқарушылар оған жедел жәрдем қызметін шақырып берді.